Өңірде дәстүрлі республикалық қыс 2017 командалық штабтық оқу-жаттығулары басталды. Шара аясында төтеншеліктер бүгін түрлі басқарма мекеме өкілдерімен дөңгелек үстелде бас қосты. Жиында қысқа маусымда орын алуы ықтимал төтенше жағдайлары мен олардың алдын алу мәселелері шаншақты талқыланды. Жедел қызмет жасақтары қандай жағдайда болмасын сақадай сай болуы тиіс. Сондықтан ел аумағында республикалық оқу-жаттығуларын ұйымдастыру дәстүрге айналған. Мұндай жаттығулар ең алдымен төтенше жағдайды жоюға жауапты сала басшыларының басын біріктіреді. Құтқарушылардың даярлығын пысықтап, материалдық техникалық жабдықталуын тексеруге мүмкіндік береді. Төтеншеліктердің айтуынша, қыс маусымында елді мекендердің қар құрсауында қалуы, электр сымдарының үзілуі жиілейді. Республикалық жаңағы штаб бізде биылғы таңда Ақтөбе облысы, Ақтөбе қаласында орналасты. Республикалық штабқа барлық мәліметтерді беріп жатырмыз. Былтырғы жылдары бізде төтенше жағдайлар орын алды. Ауылды мекендерде электр жүйесіз қалған техникалардың тұрып қалуы, қардың басуы орын алған болатын, бірақ осы басқару органдарымен жылдам жаңағыдай оперативный дейді, жылдам жаңағыдай сәрекет жасаудың арқасында ешқандай шығын, адамның шығыны жаңағы басқа да төтенше жағдайларда орын алған жоқ. Жедел кезекші жолай бекеті, темір жол апаты, жардап шеккендер бар ма? Саны белгісіз. Жақсы қабылданды. Мұнда тәулігіне 10-ға жуық қоңырау шалынады. Кезекшілер лезде жедел құтқару жасағының мамандарына оқиға орнын хабарлайды. Шұғыл әрекет ету жасақтарының қатарында өңірде 1800-ден астам адам бар. Олар қысқы маусымның айтып келмес апаттарына тас түйін дайын екендіктерін айтады. Шұғыл шақыртулар түскенде әрине тез қимылдап түскен мекенжайға тез арада жету біздің міндетіміз. Қазір суға кету, суға бату несі оқиғасы кішкене азайды 49%-қа. Оңай жұмыс емес, әрине қиын. Ертең жедел топтардың техникалық даярлығы тексерілмек. Жаттығу жиыны өтетін қазір 2 орын белгіленген. Дайындық шаралары облыс аудандарында да өткізілмек. Гүлден Аюпова, Рүстем Ишанов, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.